Сәлеметсіздер ме балалар? Сабаққа қош келдіңдер. Excel 6 сыныптың 4 модульдің 51 беттегі тапсырмаларын орындайтын боламыз. Сабақты бастамастан бұрын ең алдымен менің каналыма тіркелеміз, подписацияны басамыз және 10-15 минут уақытымызды бөліп, сабақты толығымен соңына дейін қараймыз, тек содан кейін ғана тапсырма орындаймыз. Сонда сендерге барлығы түсінікті болады. Ендеше сабағымызды бастайық. Story, әңгіме. Ең алдымен мына сөздерді аударып, аудармасын біліп алайық. Мына сөздермен таныс болайық. Travel, саяхаттау. Excited, қуанышты, толқулы. Арасында кішкентай баланың дауысы шықса, кешірім сұраймын, мән бермеңдер. Legend, аңыз. Journey, сапар. Misty, тұманды. Edge, шет-жиегі. Move from side to side, жан-жаққа қозғалту. Wonder, таңдану, ойлану. Step back, артқа шегіну. In horror, қорқынышпен. Log, бөрене. Енді мәтінге ауысайық. Бірінші тапсырмаға. Exercise 1. The pictures A, D tell us a story. Мына A, B, C, D суреттері бізге әңгімені айтып тұр дейді. Try to put them in the correct order. Сол суреттерді ретімен қойып шығуымыз қажет. Ал оларды ретімен қою үшін мәтінді оқып, аударып алуымыз қажет, балалар? Last summer, we traveled to Scotland to go to the Edinburgh Festival. I was really excited about the festival, but I wanted to visit Loch Ness and see Nessie, the famous monster too. According to legend, it lived in this lake. We started our journey to Loch Ness very early in the morning. We soon arrived at the lake. The sun was shining, but it was a little misty. I wanted to take some photographs, so I walked to the edge of the lake. Suddenly, a long neck appeared from out of the water. It was moving up and down and from side to side. Was it the Loch Ness monster? I wondered. I stepped back in horror, dropped my camera and shouted for help. My family tried to calm me down. A few seconds later, my dad started laughing. It's not Nessie, John. It's a log moving up and down on the water. Look, he was right. I started laughing at my mistake. We had a great picnic by the lake and we all enjoyed Mom's sandwiches. It's a pity Nessie wasn't there to have one. Енді мәтінімізді оқып алдық. Аударып алайық, балалар. Құбыжық дейді, The Monster тақырыбы. Өткен жазда біз Эдинбург фестиваліне қатысу үшін Шотландияға бардық.